Кез келген қоғамда қылмысты азайтатында, көбейтетінде халықтың әлеуметтік жағдайы екені анық. Қалта қаққан қымбатшылық пен ақшаның құнсыздануы халықтың қолын байлайды. Ақыра мал таусылғандар біреудің ала жібін аттаса, енді бірі жемқорлыққа жол береді. Қысқа қайырса, заңды белшеден басады. Кейде халыққа көз құрын салып, жөн сілтейтін азаматтардың өзі жөнсіздік жасайды. Ережені елемегенін біле тұра, өзім білемдікке салғандар, соңынан опық жей ме? Эфирде қырағы көз хабары. Бағдарламаның бұл санында көретіндеріңіз. Заңға қарама-қайшы әрекеттер, ережені елемегендер. Шенділер мен қарапайым халық. Қырағы көздің қармағына іліккендер туралы. Қызметтік көлік пен жол апатына ұшыраған қызыл жағалыларға қатысты ешқандай дерек айтылмай отыр. Оқиға орын алған күннен бір жетідей уақыт өтсе де, ішкі істер департаментінің мамандары қандай да бір ақпарат беруден бас тартып келеді. Ал олардың бұл әрекеті көптің күдігін үдетіп жіберді. Тәртіп сақшыларының тізгіндеген қызметтік көлігі талға соғылып, күл талқаны шыққан болатын, ал құзырлы қызметкерлер жол апаты жайлы жағашпай отыр. Соның салдарынан ел арасында түрлі қауесеттер таралып кеткен. Куәгерлер оқ соқиғаға тәртіп сақшылары кінәлі дейді. Айтуларынша олар қызметтік көлігімен жүйткіген бойы тракторға соғылыпты. Әрі сол жерде бір адамның қаза тапқаны туралы да айтылып жатыр. Жол апаты әлеуметтік желіде де қызу талқыға түскен. Көбі тәртіп сақшыларын қараласа, сол көліктің тізгінінде болдым деген. Данияр есімді азамат жұртты ғайбат сөз айтпауға шақырған. Оның қалдырған жазбасында өзімен бірге болған әріптесінің ауыр халде ауруханада жатқандығы айтылған. Әзірге бұл ақпараттың рас өтірігі белгісіз. Кейде қарашаның өзі аяғын аңдамай басып, қайғылы оқиғалардың себепкері болады. Бәрі де сол ережені елемегеннің кесірі. Дерегімізге дәлел болсын, қырағы көзіміз қарапайым халықтың да заңға қарама-қайшы әрекетке баратындығын жиі байқады. Қырағы көздің түсіру тобы бір апта бойы қала халқын бақылаған еді. Ендеше арнайы сюжетке назар аударыңыз. Көлігін кез келген жерге қаңтара салатындардың көп екендігіне көзіміз жетті. Бір сағатта камера объектісіне бірнеше темір тұлпар түсіп қалды. Қарапайым ережені сақтай алмағандар тізіміне. Мына бір қызыл көліктің иесі көш бастап тұр. Тұлпарды тұраққа өз қалауы бойынша көлденеңнен қойып кетіпті. Тараздықтар таң қалдыра түсті. Автобус аялдамасына төрт дөңгелекті тұлпарын қаңтарған бір емес бірнеше көлікті байқадық. Заң бойынша рұқсат берілмесе де, бұқараның оған бас ауыртқысы жоқ. Ең бастысы қолайлы орын болса болғаны. Жөн сілтейтін жол белгісін биліктегілер бекер орнатқан. Өйткені қарашаға оның керегі де шамалы. Неге десеңіз, қараңыз. Қос бірдей көлік иесінің қарекеті бұл. Мүгедектерге арналған орынға ойланбастан тұлпарын тоғыта салды. Дәл осындай көрініске Қарақан кесенесінің аумағында да куә болдық. Бірнеше көліктер орынсыз жерде ойып тұрып орын алған. Қырағы көздің түсіру тобы Тараздағы бірнеше көшені жүріп өтті. Бір-екі сағаттың ішінде жаяу жамбылдықтар заң бұзушылыққа жол беретіндігін көрдік. Айталық Абай даңғылының бойынан Бұқараның жолды бірнеше рет емін-еркін кесіп өткендігін байқадық. Көріксіз көріністің көшін бастап мемлекеттік мекемелер тұр. Көк туымызды көріксіз күйге түсірген. Бұл еңбек, әлеуметтік қорғау және көші-қон комитетінің Жамбыл облысы бойынша департаменті, республикалық мемлекеттік мекемесі. Мұнда мемлекеттік ту алқа-салғасы шығып қисайып қалған.
Бұл бер жағы, мынаны қараңыз, қалалық жастар орталығы. Мұнда тіпті тудың жоқтығы жаға ұстатты. Мемлекеттік ту алынып тасталған. Осы жөнінде басшысымен де тілдескен едік. Бірнеше жыл бұрын бар еді, кейін қалалық ішкі саясат бөлімінің рұқсатымен коммуналдық мемлекеттік мекеме болған соң қажет деп таппадық дейді. Бір қызығы, жастарды отан сүйгіштікке тәрбиелейтін мекемеде көк тудың көптен көрінбеуі көңілге кірбің ұялатты. Өкінішті. Ал келесі көрініске кез келгеннің көзі түсер анық. Әсіресе бұл жермен күнде қатынайтын қараша қорқат. Себебі қалалық әкімдік ғимаратының шатырына көк мұз қатқан. Қатта яздың беті қайтқалы қашан. Алайда бұл жағдайға да шара қолданар адамның жоқтығы алаңдатады. Бірақ күнде қырағы көзіміздің қармағына ілінген заң бұзушылықтар осындай. Көрген көзде жазық жоқ. Жауапты мамандар мен құзырлы қызметкерлердің айтары бір. Жұмыстар жүргізілуде, бәрі өз орнында дейді. Басқа шара да жоқ. Енді бүгінгі көрсеткендерімізге қорытынды жасап, құзырлы қызметкерлер мен жауапты мамандар іске кіріседі деп сенейік. Айтпақшы, сәттілік. Жасаған қылмыс жазасыз қалмайды. Әсте есте болсын. Экранға зер салайық, өкініш айдары. Жылы бірінші қаңтарда Маңғыстау Ақтау қаласында қылмыстық бұзушылықпен Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 250 бабының 3-ші бөлігімен айыпталып 13 жыл мерзімге бас бостандығынан айырылды. Нашақорлыққа байланысты Қазақстан қылмыстық кодексінің 250 бабының 3-ші бөлігі аса ірі мөлшерде деп бас бостандығынан 13 жыл айырылдым. Қазір сол белгіленген жаза мерзімін 2 айдан кейін 8 жылдың өтеймін, құдай қаласа. Бұл бірінші рет сотталған? Жоқ, бұл үшінші мәрте сотталған. Бұған барғанның да себебі болды, енді жоқшылықтың да, қысымшылықтың да жағдайы осындай тірлікке баруға мен мәжбүрледі. Себебі ол кездердегі ақша табудың жолы өте қиын жағдайлар болған, қазіргідей емес. Әрине қазір теледидарда несие беріп жатыр, кепілсіз, ол кезде де ондай жағдайлар жоқ. Енді қайда-қайда сотталып шыққан адамның білесі жағдайы өте қиын, аяққа тұрудың өте қиын, сол себептен осы шаруаға баруға мәжбүр болған себебім бар. 1969 жылы болған, 19 маусымда, қазір жасым 49-дамын, отбасылымын, бауырларым бар, әкем бар 85 жаста. Әрине осы деген қылмысыма өкінемін, келешектегі жастарға бұндай қылмыс жасамауға ешқандай себеп болмау керек деп ойлаймын, өйткені себебі бұл жақта да жеңіл өмір жоқ. Жанның қиналатыны рас, адам қай жерде болса да қамқорлықты қажет етеді. Бұл жақта әбден керек ақ нәрсе отбасының, туған туыстың қарым қатынасы. Сол себептен жастарға қылмыс жасамауды айтқым келеді, басқа не айтамын. Отбасым, құдайға шүкір, ылғи осы белгіленген уақытында келіп тұрады, бауырларым да хабарласып тұрады. Туыстарыммен, бауырларыммен, достарыммен қарым қатынасым өте жақсы. Енді басқа салғымыздың амал бар ма? Енді көнемізде сабырлық сақтап. Бар қызым, екі балам бар. Құдайға шүкір, қызым оқып бітірді, қазір жұмыс істеп жатыр. Екі бала студент, келіншегім жұмыс жасайды. Әзірге сол уақытында келіп кетіп тұрады, қалқат хабарымды біліп. Әрине көп нәрсені саралап шыққаннан кейін әділ жұмыс болса, мынау жаңағы несие беріп жатыр екен, көп жағдайлар бар жұмыс істеп аяққа тұрып кететін. Енді жағдайда таза жұмыс істеп, қылмыстық құқықты бұзбай, адал жолмен жүріп, әспемімізді тапсақ па деген ойдамыз. Енді бұл жерде мекеменің өзінің қойған ішкі тәртібі бар. Таңғы сағат 6-тан түрегелеміз, одан таңғы тамақ асқа барамыз. Одан кейін сағат 8-де таңғы тексеріс жалпы колония бойынша. Одан кейін жаңағы мұнда шағын кәсіпорындар бар, жұмысқа жарайтын жігіттердің біразы жұмыс жасайды, сонда жұмысқа келеді. Одан кейін жаңағы жұмысқа жарамайтындар өзінің жасықтарында қалып, қалған қызметін атқарады кешке дейінгі. Түсте тамағын ішеді, кешкі 5-те тамағын ішеді, кешкі тексеріп, соның онда жатады.
енді дос деп қалай айтсам, таныс көзгерген болады ғой, ол бәленбай жыл бірге болғаннан кейін дос болмаса да таныс болып қалады ғой қанша дегенмен, жылы қатынаста жаңағы қарым қатынаста дегенде. Енді дос деген сөздің өзі қиын сөз ғой, дос деген сөздің өзі. Енді әзірге шынымды айтсам, досым семьям, менің ең бірінші досым, тастамай жүрген бауырларым сол. Жастарға қазір не айтасыз? Жастарға айтарым, мүмкіндік болса қылмыс жасамай, әділ жолмен жұмыс істеп, оқып келешекті дұрыстайтындай жағдай жасауын сұранам, басқа не айтам. Қоғамда орын алған әрбір оқиға халықты бейжай қалдырмасы анық. Біздің басты қаруымыз қырағылық. Қырағы көз заңға қарама-қайшы әрекеттерді әшкереледі. Мен Рахат Күзберген, абай болыңыздар.